Әлемде 50 мыңнан астам мамандық бар көрініп, оның ішінде аса еленбей жұртқа көп байқалмайтындары да бар. Солардың бірі көше тазалаушылар. Тазалық жанашырлары ауа райының қолайсыздығына қарамастан талмай еңбек етеді. Қыстың үскірік аязында жолдар мен аялдамаларда қар мұздан тазалайды. Ал жаздың аптап ыстығында қаланы шаң тозаңнан арылтады. Ауыр еңбек лайықты бағаланып жүр ме? Көше тазалаушылардың жұмысы туралы тілшіміз баяндайды. Ана қылаң беріп атып қала тұрғындары терең ұйқыдан ояна бергенде бұл кісілер жұмыс орындарында сақадай сай дайын тұрады. Қызыл жилеткелерін киіп қолдарына сыпырғы күрек ұстап қаланың әр бұрышындағы учаскелеріне аттанады. Діттеген жерге әндетіп жеткен соң бір отбасына айналған ұжым бір-бірімен мәре сәре болып қауышып жұмысқа кіріседі. Гүлхан Ауданова ұжымдағы ең үлкені, жасы 28-де. Бұған дейін наубайханада қызмет еткен, соңғы 11 жылдан бері қаланың тазалығына үлесін қосып келеді. Өзіміз үйреніп кеттік, жеңіленді. Өзімізге жеңіл. Қысы жазы осылай қалада жүреміз. Жақсы адамдар да көп. Ана жерден ой апа шаршадыңыз ғой су ішіңіз деп су беріп шоколад алып береді шай алып береді су алып береді үйде отыра алмаймын расында жұмыс жақсы жұмыс деген жақсы ғой. Ал Райхан Байдаулетова көше тазалаушы болып 13 жылдан бері қызмет етеді. 15 жыл бұрын ол Түркменстаннан Алматыға қоныс аударған. Осы жұмыстың арқасында міне балдарымды үйлендіріп оқытып үйлі болып жатырмыз. Ұнайды өзіме жұмысым. Көп адам айтады, әйел адамға ауыр деп. Егер адам өзінің жұмысын ұнатса, жақсы көрсе, оның ешқандай қиыншылығы болмайды. Бригадамыз өте тамаша, ауызбіршілікті, бір-бірінің жағдайына қарап, не жаңа үлгер алмай жатқан жерлері болса, көмектесіп, сөйтіп отырады. Бостандық ауданы бойынша бөлімшеде 140 көше тазалаушы бар. Жалақылары 160-170 мың теңгені құрайды. Дені ауыл аймақта тұрғандықтан оларды жұмысқа әкеліп апаратын арнайы көлік бар. Бөлімше бастығының айтуынша, бұл жұмысқа жастар көп қызға бермейді, көбінесе қариялар келеді. Олардың жауапкершілігі де жоғары болады дейді. Бізде әрқашан есік ашық жұмыс істеймін деген адамдарға. Жаздың күні дастархан қоқыстан жинайды. Күзде жабдық тазалаймыз. Қыста енді өздеріңіз білесіздер қар. Қар түскен кезде бізде күні түні жұмыс тоқтамайды. Аялдамаларды ашамыз. Жай жүрсе жолақтары бар, жол бар. Сол үшін адамдар бәрі өздері біледі енді жұмысының сондай маңызды екенін. Тазалық достардың арқасы деп ойлаймын. Үстеріне қызыл жилетке киіп қолдарына сыпырғы ұстаған осынау тынымсыз жандар болмаса алып шаһар қоқыс астында қалары анық. Қаланың көркін қалыптастырып тұрғындардың күнделікті өмірін жеңілдететін де осы кісілер. Тазалық өзімізден басталады, бұл игі іске әрқайсымыз өз үлесімізді қоса аламыз. Көше тазалаушылардың жұмысы оңай емес. Олар күн түнге ыстық суыққа қарамай қызмет етеді. Жұрт көбіне елей бермегенімен еңбегі ерен. Мөлдір Жақан, Әсет Еленбаев, Астана Таймс, Алматыдан.